сіздермен бірге Айда Абілқасымқызы, дәрігер-нутрициолог, артық салмақ психологы, сымбат сау дене деп аталатын 32 маманнан құралған емдік жобаның авторы, чекаптан өтіп, гастроэнтеролог, терапевт, эндокринолог, гинекологтан менен қаралып, полностью ем алып, этап-этаппен. Жобада бір ай бізбен болып, жоба аяқталғаннан кейін 6 ай бойы иншалла жабық парақшада бізбен бірге болатын нәтижелеріңізге жеткенше, бізден алған емдеріңіз соңына жеткенше тегін кері байланыс алатын, за повторный прием, за повторные вопросы, оплата деген нәрсені естімейтін өзіміздің ата-анамыз, бауырларымызға қандай жанашырлықпен ем берсек, солай жанашырлықпен ем беріп келе жатқан Альхамдулилла, мақтанышым, жобамның авторы болып табыламын. Бүгін сіздермен өте қызықты тақырып, ол арықтаудағы қателіктер және де оңай арықтаудың сырлары жайлы білетін боламыз, үйренетін боламыз. Сіздермен аянбай бар біліммен бөлсем, эфиріміз иншалла өзіме және сіздерге екі дүниеде қайырлы пайдалы болсын. Амин, амин, амин. Арықтататын дәрі ішіп жүргендер, одан кейін фитнестен шықпай жүргендер, ашығып жатқандар, монодиетада жүргендер, тек қана гречкада отырады, или там алмамен жүреді деген сияқты, иә. Вот осындай адамдардың бәріне эфирді міндетті түрде таратыңыздар. Қандай қателік бар, қалай жөндейсіздер, қалай арықтайсыздар. BBC-де айтылмайтын ақпараттың бәрін абсолютно тегін берем, сондықтан да мұқият болыңыздар. Арық қыздарды емдейміз, өзіңіз қатты арық болсаңыз. Или қызыңыз қатты арық болса, ол бізде парайсыз құрттардан болуы мүмкін, ол гипертириоздан болуы мүмкін, өте сирек жағдайда анемия гипотириоздан болады, и көп жағдайда ішек өткізгіштігінің бұзылысынан болады, ішіп жеген тамағы өзіне дарыватқан жоқ, иә. Және де тревожное состояние, тревожностьтан болады. Ал бисмилла, бірінші ол так, жиеным дәрі ішіп азды, кейін қайта толып кетті. Енді ондай нәрсе көп, қаз дәрілерге бәріне келеміз. Қандай дәрілер талдайын, жазып отырыңыздар комментарийге. На дәрін талдашы деп, хорошо? Бірінші метод ол асқазанды қырқатын метод, иә. Бұл методта не істейсіздер, иә? Яғни сіздің асқазаныңыздың белгілі бір бөлігін, көбінесе жартысын кесіп алып тастайды. Бұл метод қандай деп айтсақ болады енді. Асқазанды кесіп алып тастаған кезде, біріншіден, ол бізде кәдімгідей операция, иә, асқазанды кеседі, кескеннен кейін тігеді. Тіккен кезде ол егер дұрыс тігілмей қалса, адам өліп кетуі мүмкін. Жақын арада сіздер көрген боларсыздар, өте мықты дәрігер доктор Тимур Хайдаров деген танымал дәрігер, Филипп Киркоровқа, Гуар Аветисянға, көптеген танымал жұлдыздарға операция жасап жүрген кісі. Енді операция болғандықтан ол жерде гарантия бермейді. Ол врачтың өзі ешкімге гарантия бермейді. Мен өзімде операцияға түскен адам, бірақ арықтау емес, матка удаление, трубки матки свои. Соған байланысты операцияға түсуге мәжбүр болғанмын. Сол кезде операцияға кірер кезде обязательно договорға қол қойып кіресің. Егер менімен бірдеңе болса, операция дұрыс шықпаса, мен тіпті өліп кетіп жатсам, жауапкершілік өзімде, врачта емес. Потому что врач деген құдай емес, ол өзінің қолынан келгенін жасайды, пациентке көмектеседі, бірақ ары қарай қалай болатыны ол бір Аллаһтың қалауында, бір Аллаһтың құзырында. Енді доктор Тимур Хайдаров қаншама успешный, жақсы, мықты операциялар жасап келіп, осы бір пациентінің жаңағы асқазанын кесу операциясын жасаған, өкінішке қарай пациент қайтыс болып кеткен. Егер де асқазанның кескен кезде тігісі дұрыс болмай қалса, тігісі ашылып кетсе, адам тез арада өліп кетуі мүмкін. Ол бір. Екіншіден, асқазанды кесіп алып тастағанмен, иә, басында сіз азырақ тамақ жейсіз, иә, потому что асқазаныңыз кішкентай. Бірақ егер де сізде обжорство, сізде психологический голод болса, сізде бар үйренгеніңіз, бүкіл тревоганы, уайымды, қайғыны бәрін тамақпен басып үйренген адамсыз, сіздің бар рахат ләззатыңыз ол жаңағыдай тамақ, иә, яғни бүкіл рахат ләззатты тамақтан алатын адамсыз, не болады? Өкінішке қарай сіз қайтадан сол обжорствоңызбен, қайтадан сол тамақты аз-аз болса да жиі көп жеп бастауыңыз мүмкін. Солай асқазанын кесіп тастаса да, тамақты жиі көп жеудің кесірінен қайтадан семіретін адамдар өте көп. Асқазанды кесіп идеальны формаға келетін адамдардан гөрі қайтадан семіретін адамдар
көбірек. Және де асқазанды кескеннен кейін өте ұзақ уақыт жаңдай реабилитация, реабилитационный период болады. Адам өзін-өзі жаңағы ұстау керек, артық нагрузка түсірмеу керек, дұрыс тамақтану керек. Но өкінішке қарай көп адам оған шыдамайды. Қайтадан өзінің әдетін жасай береді. Почему? Потому что бірінші мұймен жұмыс жасалмады. Даже если вы решились на эту операцию, асқазанды кесем деген шешімге келсеңізде, бірінші мұймен жұмыс істеңіз. Попробуйте, дайте себе шанс. Бірінші тамаққа психологиялық тәуелділікпен жұмыс жасаңыз. Почему у вас голод? Почему у вас для вас еда это самый главный фактор в вашей жизни? Да? Неге сізде тамақ өміріңіздегі главный центр внимания, центр вселенной тамақ болып қалды. Азында тұрсаңызда не жейтіңізді ойлайсыз, түсте не жейтіңізді ойлайсыз, кешке не жейтіңізді ойлайсыз. Представляете, как вы там рахаттанып жеп жатырсыз тамағыңызды. Одан кейін ашуланшаңызда тамақ жейсіз, тағысын тағы, қуансаңызда бәрі тамақпен байланысты. Неге олай болды? Соған байланысты мидағы настройкалармен жұмыс істеу керек. Даже если на асқазанды кесем деп шешім қабылдасаңызда, психологически тамаққа психологиялық тәуелділікпен жұмыс жасау керек, тамақпен психологиялық қарым-қатынасты реттеу керек. Қазір көп қой курстар, я өзіңмен қарым-қатынасты ретте, өзің жақсы көріп үйрен, өзіңді тап, ішкі тірегіңді тап деген, я тура сол сияқты. Тамақпен қарым-қатынасты реттемесеңіз, баяқ жартас, сол жартас боласыз. Қанша ақша жұмсайсыз, қанша қиналасыз. Вообще негізі операцияға ешкімге түсуге тілемеймін. Это ужасно. Бірақ, если вы решились, то бірінші психологически жұмыс керек. Бір, екіншіден, қанша жерден сіздің өкінішке қарай қыздарым, алтындарым сол. Қанша жерден асқазаныңыз кесіп тастасаңыз да, сізде егер де гипотиреоз болса, я қалқанша без функциясы түсіп кеткен болса, өт дұрыс ақпаса, ағзада зат алмасу баяу болады. Самый жиражигающий компонент біздегі ол өт, я өт дұрыс ақпайды, то салмақ кетпейді. Хоть сіз сумен отырсаңыз да, хоть сіз ашықсаңыз да, я бар бізде 20 күндеп ашығатындар бар, 30 күндеп ашуға отыратындар бар. Метод Паганисян, Каганисян метод. Құрсумен отырам, шөп шай ішем, пәлен түген отырат, ашығат, көріп келетірм ол адамдарды. Потом бір 4-5 килограмм аргетсе тастайды. И баяқ жартас, сол жартас. Не болды? 20 күн бойы қиналдың, ағзаңды стреске түсірдің, ағзада қабынуларды стреспен одан бес-бетер күшейттің. Не дай Аллах, если сенде асқазанда язва болса, либо асқазанда эрозия болса, оны рак жағдайына шын жасап, жаңдай уластырып жіберің мүмкінсің, егер сен ашығатын болсаң, не грамотна. Кімде астында, шектерінде калит болса, ол тоже жаман ауруға айналып кету мүмкін. Ашқан кесірінен. Сөйтесің да, ауруға ауру қосасын. Бірінші, нау, хотя бы, құрмет жақсылар, грамотный болайықшы. Ағзадағы элементарны заңдылықтарды ұстанайық. Мысалы, машинаның моторы бұзылып тұрса, постоянно айтамын, қанша жерден 95-ші бензин құйсаңызда машинаңыз ұшып жүріп кетпейді. Моторды ремонттау керек. Тура сол сияқты сіздің ағзаңызда зат алмасуға жауап беретін қалқанша без функциясы бұзылып тұрса, қанша жерден сіз тамақ ішпей, сумен, құр гречкамен отырсаңызда, аузыңызды скотчтап тастасаңызда арықтай алмайсыз. Максимум 4-5 килограмм тастайсыз, все, басында су кетеді, все, жиры не будут сжигаться. Өт тұрсақ пайма тоже, жиры не будут сжигаться. Я хоть умри, не будешь ты худеть, өкінішке қарай. Сондай болмас үшін элементарно заңдылықтар. Яғни зат алмасуға жауапты қалғанша без функциясын тексеру, реттеу, емдеп алу, өттің жаңдай ақыштығын жақсарту. Хотя болсы бір-екі ақ фактор. Я? Главный факторлар. Грамотный болай. Келесі тамақ. Әрине сіз. Мен ашығып атырмын, у меня диета, мен аз тамақ жейм деп, бірақ тамағыңыздың бәрі курасан, кофе, бізде бар ондай қыздар. Главный, калоражға кірсем болды, там 1200 калоражның ішіне кірсем болды дейді да, шоколадпен ашығатын, отыратындар бар, арықтағыс келетіндер, курасанмен, нанмен май тек қана, я азынан кешке дейін, мынандай салат, овощи деген нәрсе жоқ. Главный, 1200 калорияның ішіне кірсем болды деп ойлайды. И
Олар не істейді, арықтамайды, конечно, и потом удивляются. Мен күні бой бір курасан мен бір кофе ішем, почему я не худею, деп шығады. Почему ты не худеешь? Потому что жаңағы курасаның сенің тәтті кофең сенде инсулин көтереді. Потому что ол тәтті. Инсулин көтерілсе, ағзада жиронакапливание процесс орналады, сен арықтамайсын өкіншке қарай. Поэтому тамақ, сбалансированное питание, не надо из крайности в крайность уходить, я, например, ашығып отырастар, либо бір күні обжорствада отырастар. Бәрін жеңіздер, тәттіні де жеуге болатын уақыттар бар. Тәттіні де, зиян тамақты да жеуге болатын уақыттар бар. Салатты да, сұрпаны да, етті де, қазғартаны да, майыл тамақты да, бәрін рахаттанып жеп, рахаттанып, ешқандай ашықпай, ағзаға стресс жасамай, спокойно арықтауға болады. Бірақ не жейміз, не жемейміз, қай уақытта жейміз, білмейміз. Содан кейін осындай неше түрлі нәрселерде жүреміз. И в результате құр қиналғанымыз қалады. Ешқандай да результат көрмегеніміз қалады. Келесі, хирургиялық методпен арықтағыз келетіндер бар. Операция жасайым, бәрін қырқам, и все. Я избавлюсь от всего, деп ойлайды. 6-та 7 нормальный инсулин. Молодец, жаным сол, мұлда берген ақаным. Кеттік. Операциямен арықтағыз келетіндер. Біріншіден, операциямен көп деген адамдар, өте көп адамдар нашар арықтайды. Почему? Потому что бұл да тоже ағзан жұмысы қалпына келген жоқ. Именно майды жинаудың себебі жойылған жоқ. Гипотиреоз бар, өттің ақпауы бар, детокс система бұзылыстары бар, психологически семіретін адамдар бар. Ешқайсымен жұмыс жасалмады, барды да мынаны қырқа сал. Мына артық салмақ деген арам шөп деп қарайтын болсақ, сол арам шөпті қырқып алып тастай салды. Ойлады, все, я избавлюсь от лишнего веса, но әдеттердің бәрі қалды. Психологически, психосоматикалық себептер қалды. Физиологиялық себептер қалды. Жаңа біздің детокс система жұмысы бұзылсы, гипотиреоз, анемия, инсулинорезистентность деген сияқты. И адам қайтадан семіріп бастайды. Қайтадан семірген кезде, но тіккен жерлер өкінішке қарай ажырап бастайды. Тіккен жерлер ажырайды. Это очень ужасно больно. Восстановиться сложно. Бұл кейде іріңдеп кету мүмкін, гангрена болып, денеге тарқатылып кетсе, адам өліп кету мүмкін. Өздеріңіз танитын, біздегі Гоар Аветисянның өзінде осылай тігістері қайтадан ажырап, жаңағы бір өлімнен қалған болатын. Өзі танымал кісінің өзі. Бұған да рахмет, жасырмай осы ужастың бәрін, ужасны операцияның последствиясын көрсетті. Мынау өте өмірге апасыны жағдай, мынандай жағдайда ол сепсис болып, вообще қанмен кетіп қалса, ағзаға адам тез қайтыс болып кетуі мүмкін. Сондықтан да негізі мынандай іштен, бұны қырқпай-ақ, кеспей-ақ, спокойно, дұрыс тамақтанып жүріп, қарын тойып жүріп, спокойно құтылуға болады. Міне бізде болды қыздар, бұл ана кісінің ішінен де қатты сынып кеткен, үлкейіп кеткен іштер. Қалай бұлай оңай бір айдың ішінде кетті. Потому что мынау іштің ісінуіне себеп бізде ұйқы без функциясы түсіп кетсе, ішекте бактериялар тарс-тарс осырады, көбейеді, қатты айтсам ренжімеңіздер. Сөйтеді да іште газдар жиналады, іш кәдімгі шарик сияқты сынып кетеді. Бауыр өттің функциясы түсіп кетсе де осылай іш шарик сияқты сынеді. Бауыр өт ұйқы безінің функциясын қалпына келтірсеңіз, ағзаны тазаласаңыз, ішектегі шлактың бәрін айдайтын болсаңыздар, оп-оңай бір айдың ішінде осылай 12-де 4 килограмм тастап, осы іштен ұшқандай да кеспей-ақ, жыртпай-ақ, пышақтың астына түспей-ақ, спокойно іштерден құтуға болады ғой қыздар. Просто сіздер асығасыздар. Бізде асығатын қыздар, бәріңіз 50-де емес шығарсыздар. Бізде 50-дегі қатысушымыз болды. 50 жаста осылай іші беременный живот болып сынып кеткен. Кәдімгідей ішімнен ұялам, екі қабат сияқтым, жасым 50-де деп келген. Аллаға шүкір, жоба қатысып, ішінен құтылды. Еще бұл кісі 15 килограммдай салмақ тастады. Мен қараңыздар, қандай болған іші. Қазір қандай әдемі келіншек болып шыға келді, жап-жас болып. Осы кісі бізде 15 килограммдай салмақ тастаған. Мәжде менде сурет шықпай тұр. Жалпы, құрметті жақсылар, іштен құтылуға болады спокойно.
қандай ол май жиналған іш болса да, ол газ жиналған іш болса да, спокойно, дұрыс тамақтанып жүріп, сынау қолдан да, іштен де құтылуға болады, аяқты да арықтатуға болады. И главное, еш жеріңіз салбырамай, әдемі арықтайсыз. Үлкен жастағы азаматша болсаңыз да, теріңіз салбырап қалмай, арықтаудың сырын біз жобада үйретеміз. Өте керемет біздегі. Міне, кейбір адамдар дұрыс емес арықтаудың кесірінен, е, коллагенді толықтырмайды, дұрыс физическая нагрузка бермейді, құр ашыға береді, білмеймін, құр секіре береді, құр жүгіре береді. Содан дұрыс емес арықтаудың кесірінен осылай терісінің бәрі салбырап болбырап қалады. Мұнаған енді хочешь, не хочешь, хирургическая операция керек, мынаны уже бәрін жинау керек. Осылай салбырап болбырап арықтамас үшін дене жиналып үлгеру керек, тері жиналып үлгеру керек. Терінің коллагені аз болса, коллаген толығып үлгеру керек. Теріде коллаген толығу үшін не істеу керек? Жазыңыздар, шыс білетін адамдар бар ма? Коллаген толығу үшін не істеу керек? Азынан кешке шейін коллаген ішу керек па бізге? Дәрілер ішу керек па барып? Жазыңыздар, кім біледі екен? Сүйек сорпасы, ол да жақсы, я, но это не главное. Ұйқы тоже жақсы, не главное. Жоба туралы айтып беремін. Қазір тез-тез ақпарат беріп алайын. Дұрыс тамақтану, сбалансированное питание, дұрыс, иә. Белок жеткілікті болу керек, өте керемет жауап. Және де, бірінші очередь, құрмет жақсылар, асқазан қышқылдылығы қалыпты болу керек. Сізге түскен бүкіл ас, бүкіл тамақ, бүкіл белоктың бәрін қорытып беретін бірінші асқазан. Бәрі аспанға, или барып сразу сіздің болшық етіңізге жабысып қалмайды жеп атқан тамақтарыңыз, бірінші асқазанға түседі. Сондықтан да теріңіз салбырап, болбырап арықтамас үшін кислотный желудка қалыпты болу керек. Сол кезде сізге түскен ет болсын, тамақ болсын, сорпа болсын, соның коллагені сіздің ағзаңызға сіңетін болады. Түсіндіңіздер ме, иә? Бірінші кислотный желудка. Сол үшін мен всегда айтам, арықтаумен, арықтатумен вообще врачтар айналысу керек. Бірінші очередь, не тренер, не нутрициолог, бірінші врачтар, только потом біз, нутрициологтар, только потом жағы тренерлер тағысын тағы. Хорошо? И психосоматикамен жұмыс керек. Психологический, тамақты опыра беретіндер, жей беретіндер, өзін ұстай алмайтындар, защита ретінде салмақ жинап алғандар бар. Күйі арақ шет, ұрат, сол ұрғаннан защищат сету үшін, денес қатты ауырмас үшін артық салмақ жинайтындар бар. Абьюзер кеумен тұратындар бар, е? Абьюзер енемен тұратындар бар. Содан защита ретінде артық салмақ жинайтындар бар. Вообще самооценкасы төмен, на әлемнен тығылғысы келетін адамдар бар артық салмақтың астына. Психосоматикалық жұмыс обязательно керек. Хорошо? Жоба қатысу почти тегін, қыздар. Почти тегін. Айына 1600, айына 7400 теңге примерно. Қаз айтып берем жобаны. Енді дальше арықтататын дәрілер. Шыны керек бағаналы бер дәрілердің списігін жазама деп едім. Ешқасыңыз жазбаңыздар. Уже более-более сауатты болып келеатқан сияқтысыздар. Мынау операцияның последствиясы. Иә, операциядан кейін теріңіз прекрасно гладкий болып қалады деген сөз емес. Көп жағдайда осылай ужасный шрамдар қалып кетеді. И мынандай, как не знаю, курицы іштер қалып кетеді. Я извиняюсь за выражение, но это ужасно. Это просто ужасно. Максимально ешқандай да операциясыз, денсаулыққа зиянсыз, спокойно арықтауға болады. Мынау кісі бізде 146 килограммнан арықтады, қателеспесем, 90-ға, иә? 56 килограммдай тастады. Ешқандай операция, терісі салбырамай, беті бұлбырамай, спокойно арықтап алды. Иә, 6 айдың ішінде. Аллаға шүкір. Сіз егер операцияға түсетін болсаңыз да, сіздерде тоже реабилитационный период 6 ай емес, даже 1 жылға шейін созылады сізде. Ана ранаға қайтайды, крем жау керексіз. Көп деген сізде қарсы көрсетімдер болады. Көп продуктын жей алмайсыз. Қайта осылай тойып, қазғарта, жалжая жеп жүріп арықтаған 1000 есе артық операциямен негізі арықтағаннан көрі. Бәрібір ол жерде де өте көп деген шектеулер болады. Одан кейін опасность көп, ана жібіңіз ашылып кету опасности көп. Сондықтан, қыздар, пожалуйста. Возьмите себя в руки, хватит себя обманывать. Осы нәрсені айтқым келеді. Хоть 50-де болсаңызда, хоть 60-та болсаңызда,
әдемі арықтап алуға бәріңізде шанс бар. 47 жасында бір айда 14-те 3 килограмм тастады. 2 жыл келмейін етекір келді. Климакс деп ойлап жүрген шыққандай да климакс емес. Негізі қазір көп деген бетте тазарады, бізде жобада ағза тазаланған екен, дақтар да кетеді е, беттегі. Базалық тарифтің өзінен осындай жіптікте қыз болып арықтап алды. Ешқандай да операциясыз. Түсініватсыздар ма? Келесі біздегі дәрілер. Так. Сол жақ қабырғасы ұйқы безіңізден ауырады. Жобаға қатысып емделіңіз срочно. Созуға болмайды ұйқы безін. Келесі бізде гербалайфия. Бәріңіз жақсы көресіздер, көбіңіз ішесіздер деген сияқты. Гербалайфқа жақсы жағы да бар, гербалайфтың нашар жағы да бар. Гербалайфтың жақсы жақтарын айтайын. Жақсы жағы олар жағы өзінен сатып алған тұтынушыларын просто товарын сатып до свидания демейді. Товарын сатқаннан кейін олар тұтынушыларына дұрыс тамақтануды, сбалансированное питаниені үйретеді, барынша мотивация береді, орта береді. Это очень хорошо. Арықтап атқан адамға обязательно орта керек. Если орта болмаса, адам жаңа сопим жүр, копим жүр дегенге бір ай қатысады, білмеймін 20 күн қатысады, дальше өзімен өзі қалады да все. Расслабляется, срывается, өзін-өз жоғалтып алады, орта жоқ, е? И өзін-өз аяп кетеді, қараса елдің бәрі пирожки, манты бәрін жеп отыр, абарық семіз емес, а ол, почему я должна постоянно правильно питаться, деп өзін-өз аяп кетеді, е? Чтоб такого не было, Гербалайф бізде орта береді. Это очень классно, это супер, я это хвалю. Но енді минустары өкінішке қарай, е, Гербалайфтың. Протеиновый коктейль 16 мың ғана төлейсің деген сияқты бастайды, бірақ бұның несінде программасында, қаз оның құрамына кіреміз, е, құрамына келеміз, құрамынан бұрын ақша жағын қарайық. Бірінші 16 мыңға біз Гербалайфты алдық, дальше бізге айтады, завтрагың нам-нам-надан болсын дейді, сок алоэ болсын завтракта, травяной напитогың болсын, и жаңағы коктейлің болсын, хорошо. Одан кейін перекуста бізде Гербалайфтың несі жаңадай протеиновый батончигі болсын, немесе Формула 1 экспресс деген батончик болсын дейді перекуста. Одан кейін дальше бізде обедімізде томатный суп Гербалайф болсын дейді, Формула 3 деген белокты іштейді. Одан кейін полдникте бізде жаңадай Формула 1 коктейль овсяно-яблочный напитокпен іштейді. Одан кейін ужинна бізде уже Формула 1 немесе Формула 3-ті іш деп айтады. Поздний ужинда бізде вечерний коктейльді іштейді. Сонда оған қосам нандай дүниелерін береді екен қосымша іш деп. Енді осының бәрін есептейтін болсақ, жаңаға протеиновый батончиктер 10 мыңнан перекустарға жейтін 10333, протеиновый смесь Формула 3 обетте кешке ішетін 13 мың екен, жаңа 16 мыңнан бөлек уже есептеңіздер 29 мың, 10 мың уже 39 мың болды. Е? Дальше алоэ напитогы 14 мың, 54 мың болды. Обетте ішетін томатный супы біздегі 16 мың, қанша болды уже? 70 мың болды. Одан кейін пайдалы таблеткалар 11 мың екен, 81 мың. Травяной напитогы жаңағы шу керек 92 мың болды общий. Сонда қарап тұрсаңыздар, біріншіден бір айға сізге 92 мың теңгеге осы Гербалайфтың өнімдерін алу керек екен. Бір. Екіншіден енді өнімдерінің составына келеге, составы керемет. Вот, белокқа бай, белокты толтырады. Это такое классное питание. Высококачественный соевый белок составына кіреді. Сондықтан да ол 16 мың теңге тұрады деп бізге айтады. Алайда независимый эксперттер Гербалайфтың белогына зерттеу жасаған. Осы эксперттердің айтқанын айтайын, е? Генетически модифицированный белогы, е? Геномодифицированный и изолят соевого белка бар составында. Яғни
преимущества для здоровья пәлен түген деп айтып жатыр. Алайда бұл генетически модифицированный болғандықтан ағзамен қорытылуы қиын. Одан кейін соя бізде бесплодиеге шейін алып келу мүмкін. Әсіресе біздің щитовидканың жұмысын бұзуы мүмкін. Және жаңдай раковый заболеванияны қоздырып жіберуі мүмкін өкінішке қарай. Және соевый белок, канцероген, токсиндер құрамында кездесу бойынша ең жоғары дәрежедегі белок болып табылады. Яғни бұл Гербалайф деген қазіргі таңда осы арықтататын дәрілер индустриясы бойынша номер один. Бұның несі? Обороты миллион миллиард емес. Это и не миллиарды, это триллиарды. Сондықтан да бұлар өздерінің доказательный базасына, өздерінің исследованияларына біраз ақша құяды. Сондықтан да сіздер мынандай честный обзорларды тіпті көрмейсіздер. Оны көрсетпеуге тырысат максимально, я сондықтан таңдау өздеріңізде, өздеріңіз білесіздер. Если сіздерге Гербалайф чудо препарат болып көрінсе, прямо сіздерге ұнаса, попробуйте, айна 91 000 теңге примерно. Но бір носы бар, Гербалайф тоже артық салмақтың себебімен жұмыс жасамайды. Артық салмақтың себебі, жаңа айттым, ең жиі кездесетін ол инсулина резистентность. Инсулин ағзада көп, и ағзада жира накапливание процесс жүріп жатыр. Щитовидка жұмысы баяу, я нашар или бұзылған, ағзада зат алмасу баяу, түскен тамақтың бәрі өзіңізге жабысып қалып кетіп жатыр. И детокс система жұмысы бұзылса, самый жигающий біздегі өт дұрыс ақпайды. Осындай элементарны себептермен жұмыс жасамайды, гормондарыңыз қалпына келтіріп бермейді, және де сіздің психосоматикалық себептеріңізбен де жұмыс жасамайды. Наверное, сізге артық салмақ выгодно, может быть, жаңағы абьюзер кеуден құтылу үшін, әлемнен тығылу үшін, әлемге шекара қою үшін деген сияқты. Тамаққа психологический зависимостьпен де жұмыс жасамайды. Және де Гербалайфтың құрамында субтирамин болуы мүмкін. Ол бізде зависимость шақырады, иә? Егер оны ішпей қалсаңыз семіріп кетесіз, ішіп жүрген кезде әдемі арықтайсыз. Ішпей қалсаңыз қайтып семіріп кетесіз. Барлық адам арықтайды деген сөз емес, кейбір адамдар арықтайды. Но не за счет Гербалайфа негізінде, если логически даже ойланып қарайтын болсақ, а за счет сокращения приема пищи. Потому что сіз тамақтың орнына осының кішкентай-кішкентай коктейлін ішесіз, сізде калораж төмендейді, әрине сізде уже жаңдай салмағыңыз түсіп бастайды. Элементарно бұл Гербалайфты ішпей-ақ сол тамағыңызды реттеп, сокращать етіп, азайтып та салмақты тастауға болады. Гербалайф соны үйретеді. Тамақты реттеуді, сбалансированное питаниені, негізі за счет вот этого сбалансированного питания, за счет мотивации сіз арықтайсыз. Ал сіз ойлайсыз Гербалайфтан арықтап жатырмын деп. Одан кейін оның ең жаман қорқынышты последствиясы, бізде біраз пациент болды, ол бізде панический атаки шақыруы мүмкін, тревожность шақырады, жүректің тарсылдауын шақыруы мүмкін, және де ұйқысыздықты шақыруы мүмкін. Бізде көп пациенттер соған жалыватса етті. После вот осы нәрседен кейін менде бессонница басталды, менде панический атаки басталды деген. Это очень тяжело, панический атаки емдеу қиын. Қиын, көп врачтар оған кіріспейді. Хорошо. Тамақты аз ішіп салмақ сонда да түспесе, анализдер тапсырыңыз. Жаңа мен айтқан анализдер щитовидкаға, анемияға и детокс системаға. Все. Хорошо. Жобаға қатыстым. 76 килограмм болғам. Бір жарым айдың ішінде 64 килограмм болдым. Молодец, зайка. Жаным сол. Красотка моя. Осылай 91 000 айына жұмсамайық негізі. Спокойно арықтауға болады ғой, қыздар. Так. Енді дальше бізде келесі. Соевый соус көп ішуге болмайды, қыздар. Лецитинді де әр препараттың өзінің ішілетін уақыты болады. Постоянно ішуге қажеті жоқ. Хорошо? Мен арықтататын дәріші панический атаки болып, бір жыл әрең восстановилась, двигаться еткенін бәрінен қорқушы едім. Да, это ужасно. Почему сізде панический атаки дамиды арықтататын дәрі? Олар құрамына сіздің аппетитіңізді басу үшін, жаңадай аппетит, миыңыздағы аппетит рецепторларының жаңа жұмысын тоқтатуға арналған субитрамин деген
дүниені қосады. Ол сіздің миыңыздағы аппетитке арналған орталықты ғана емес, мидағы басқа орталықтарды да, басқа жасушаларды да өлтіріп жіберуі мүмкін. Соның кесірінен сізде бессонница, тревожное расстройство личности, панические атаки дамып кетеді өкінішке қарай. И мына препараттарды, арықтататын препараттарды қойған кезде, сіз уже аппетитті препаратсыз басқарып, үйрене алмай қалғансыз, миыңыз әбден стимуляцияға үйреніп алған, сізде волчий голод, қасқырша ашты, обжорство, срывтың көкесі болу мүмкін. Өте көп пациенттерде. Енді арықтататын дәрін айта берсем, түнгі 11-12 болатын сияқты, молекула деп айтып жатырсыздар, матча чай дейсіздер, пәлен түген дейсіздер, барлығының құрамын ашып, просто көздеріңізбен ашып қараңыздар. Барлығында слабительный мочегонный диуретический эффект, яғни ағзадан суды айдау. Артық салмақтың жалпы негіз майдың құрамында ең көп ол су, е? За счет суды айдау арқылы сізді арықтатуға тұрсатын болады. Сіз өте көп суды, дұрыс белокты толықтырмай, асқазан қышқылдығын қалпына келтірмей, құр ағзадан суды айдай беретін болсаңыз, жаңағы мен сізге көрсеткен картинадағыдай примерно арықтайсыз, ол бір. Біріншіден сіз осылай арықтайсыз ужасно, потому что белокты толықтырған жоқсыз, е? Жаңадай умеренный физический нагрузка қосқан жоқсыз, теріңіз жиналып үлгеру үшін. Екіншіден ең жаманы, ағзадан кальций смываться етіледі, когда сізден көп ағзадан су кетіп атқанда. Арықтататын дәрішкендер, білесіздер, сіздер туалетпен дос боласыздар, е? Ішесіздер, жаңа азынан кешкесін туалетке жүгіресіздер. И кальций смываться етілген кезде, мынау итакта артық салмақтан буындарының бәрі жаңа қажалған, синовиальная жидкость ортада азайып кеткен, буындар қақсап ауыратын адамдар өздеріндегі остеопорозды одан бес-бетер күшейтетін болады. Сүйектер морт сынып та кетуі мүмкін. Бізде бір пациент болған, осыны арықтататын дәрі ішіп-ішіп-ішіп, у неё и так та остеоартроз, ол жаңадай кальцийін шайып жіберген, соның кесірінен аяқ порт сынып кеткен. Уже сүйек андай как губка сияқты нәзік болып қалады, потому что сүйекті мықты қылып тұрған кальций шайып кетті, арықтататын дәрін бір жыл ішті. Хорошо. Жоба туралы қазір айтам, қыздар, кешіңіздер. Сол үшін мен сіздерге айтар едім, арықтататын дәрімен өздеріңізді алдағанды қойыңыздар. Және де ағзада кальций, натрий шайылғандықтан жасушалардың ішіндегі баланс бұзылады. Соның кесірінен бізде жүрек тарсылдау, жүректің тоқтап қалуына шейін шақыруы мүмкін. Өздеріңіз жаңалықтан көрген шығарсыздар, осы салекуланы ішіп, жаңағы жүрегі тоқтап, бір өлімнен қалған Ақтөбе Мақтаудағы төрт баланың анасы туралы оқыған шығарсыздар. Және де қайталап айтамын сіздерге, бауыр аурулары болса, я жировой гепатоз болса, ұйқы безі аурулары болса, асқазан аурулары болса, арықтататын дәрілер ішуге болмайды. Бұл дәрілердің өздерінің инструкциясында да ол жазылып тұрады. Мысалы, көбіңіз жақсы көретін біздегі салекула препаратында противопоказаниясында жазылып тұр. Хронические заболевания ЖКТ кезінде болмайды. Яғни язва, гастрит, панкреатит. Язва, гастрит, панкреатит, даже гастрит, екінің бірінде, даже кішкентай балаларда да бар. Хронические заболевания почек, печени, бауырдың аурулары өте көп адамдарда бар. И мынау гастрит почти екінің бірінде бар. Сондықтан да сіздер оны ішіп, жаңағыдай құдай сақтасын арғы дүниеге аттанып кетіп атсаңыз да, сіз ештеңені ешкімге дәлелдей алмайсыз. Бауырыңыз істемей қалса да, асқазаныңыз, жаңа бізде бір танысымыз болды, соны ішіп асқазаны ауырып өліп қала жаздаған. Олай өліп қала жаздап атсаңыз да, емге қанша ақша құйып атсаңыз да, сіз ешкімге ештеңе дәлелдей алмайсыз, ешкімнен ештеңе көмекке ақша ала алмайсыз. Потому что бұлар айтады, вот противопоказания мы показали, дорогая моя, ты сама это выпила, до свидания, дейді. Хорошо? Ондай ситуация бізде болған, сондықтан айтып жатырмын, осыны арықтататын дәрін сататын адам айтқан, до свидания, дорогая моя, там все написано, я тебя не заставляла, ты сама выпила, все дальше, сама бегай, прыгай, не знаю. Хорошо, чтобы осындай болмашы. Вообще негізі препараттарды врачтың назначениесімен, сол ішкеніңіз үшін бір жауапкершілік ала алатындай маманның көмегімен қабылдау керек. Бет алды батсат алып іше бергенді қойыңыздар. Матча чай болсын, пай болсын, бәріне бұл қатысты. Енді бізде керемет отзывтарды оқиық. Мен жоқ, сонда да арықтататын дәрі ішкім келеді. Мен деген, в общем, күшті болып кетемін деп ойласаңыздар. Садзор плюс дегенді ішіп, жаңағыдай бұның аппетиті бұзылып кеткен, салмақ қосқан, наоборот, иә.
И өзін-өзі тоқтатып үлгерген әйтеуір құдайға шүкір. Максы бізде бір ай жаңағы салекула деген препаратты ішті, сөйтіп салмақ түскен жоқ, одан бөлек жаңағыдай гормональный сбой, витамин дефицит оның бәрін білген жоқ. И бір ай ішкен. Так, нәрде тахикардия пайда болған, осындай арықтататын дәрі ішуден. Нәжде сербалайфты ішіп жүріп, гемоглобині түсіп кеткен, кальциді смывать еткен, мен сіздерге всегда айтам, арықтататын дәрілерден кальций смывается. И, в общем, гемоглобин түсіп, жағдайы нашарлаған. Одан кейін бізде фатзорб деген дәріні ішіп, бүйрек, бауыр, асқазан ауруларын тапқан. Бағанағы арықтататын дәрілерде противопоказанияда прекрасно жазылып тұр. Бүйрек, асқазан ше жолдары, бауыр ауруларында болмайды деп. Енді осы аурулар бола тұр адамдар ішеді, потому что бізде чекаптан өтіп ауруын білетін адам почти жоқ. И сөйтеді да өзіне 1040 ауруды тауып алады. Так, мына жерде бізде молекула туралы айтқан, иә? Мен емес, Нигора деген кісі айтып жатыр. Содан жүрегі тарсылдап, жаңадай терлеп, әлсіреп, құсып, тоқтатқан құдай сақтасын деп. Одан кейін мынау тоже бессонница, ауыздың құрғауы. Почему? Потому что ауыз құрғайды. Өте үлкен мочегонный эффектісі бар. Өте көп суды жоғалтады ағзадан. Одан кейін не құсу, іш ауруы пайда болған, бас айналу, ұйқысыздық пайда болған, сол баяғы субитрамин деген нәрседен. Обратное действие ужасное, потому что зависимость шақырады, ішпей қалсаңыз қайтадан семіріп кетесіз. Тремор, бессонница. Почти барлығында тремор, бессонница. Бағасы 10 000-5 000 дейді, примерно 2 аптаға жетеді, бір айға 20 000 теңгеңіз кететін болады. Плюс еще жаңағы бауыр, асқазан, ішек жолдары ауруын тауып алатын боласыз. Если вам это надо, то попробуйте. Так, арықтататын дәрін айттық, хирургиялық методты айттық, асқазанды кесуді айттық, монодиетада отыруға, қысқа да нұсқа, мен құр гречкамен отырып арықтағым келеді, ана интернеттен солай жаз қойыпты, алмамен арықтағым келеді, пәлен түгенмен арықтағым келеді. Сіз омен, наверное, азымыз салмақта сайтын шарсы 4-5 килограмм, но сіз өзіңізге үлкен дефицитер заработаете, и одан кейін обжорству заработаете. Почему? Потому что, когда адам өзін қатты шектеп тастайтын болса, обязательно мы оған қарсыласады. Все, что прям қатты запретно, все, что запретно, это у нас прям божественное болып көрініп кетеді. И жаңадай бір апта гречкадан кейін сіз барасыз, өте керемет срывта боласыз, и тастаған салмағыңызды екі есе қайтып қосып ала саласыз. Және де ағзада дефицитерді орнатасыз. Ішек микрофлораңыз кедейленеді. Почему? Потому что бірақ тамақ түсіп жатыр оған, содан сізде иммунитетіңіз түсіп кетеді. Сізде давлениенің төмен түсіп кетуі, бас айналу, әлсіздік, анемияның күшеюі деген сияқты дүниелер сізге здравствуй деп көмекке келуі мүмкін. Және де өттің ағыштығы обязательно бұзылады. Өт ағыттыру үшін бізде рационда майлы, құнарлы тамақ обязательно болу керек. И так та өтіңіз қойланған адам болса, ол тасқа айналады, ол тоже проблема. Если вам это все нужно, вперед, хорошо. Яблочный уксус, қыздар, яблочный уксусының рекламасы керемет ұрып тұр. Я ойбай, күніне 20 ложка ішсең күшті арықтап кетесің. Пәленде түген ішіп көріңізші, просто ішіп көріңіз, хорошо. Бірақ язва болса, гастрит болса, эрозия болса, максимально ішпеу керек. Максимально. Асқазан етті қорытпаса, асқазан емдеу керек. Мен вот күйіп кетем бар ғой, күйіп кетем. Бізде мысалы мен Сауд Арабиясында болып келдім, альхамдулилла. Ол жақта жақсы врачтар жоқ, жоқтың қасы. Прям мен ана су ішіп отқанымды, немді көрді, жабысты да қалды маған әйелдер. Сіз кімсіз, неге сіз жылы су ішесіз, неге сіз наннан жеватсыз, біз деген тек нан жейміз ғой деген сияқты. И соларға өзім парақшамды көрсеттім, нәтижелерін көрсеттім, өзімді таныстырдым. И таң қалыватыр да, мә, бізде бұндай врачтар жоқ қой, бізге бұл туралы даже айтпайды да ғой, біз білмейміз, не жеуге болады, не жеуге болмайды, қалай арықтау керек, біз білмейміз. Бізге сіз сияқтылар керек деп жабысады да, номеріңді алады, жабысып қалады. Ал сіздерде біз сияқты дәрігерлер өте көп. Қазір инстаграмда ашып нутрициолог, врач деп жазсаңыздар, былай жетеді. Бәріміз жан жақтан сіздерге жеткізудей жеткізіп жатырмыз. Не ішуге болады, не жеуге болады, қай анализ тапсырасыз, қалай жүресіз, қалай ұйықтайсыз, қалай тұрасыз, бәрін соқырға таяқ ұстатқандай ақ көрсетіп қоямыз да. Соны істемейсіздер ғой сіздер. Пока асқазаннан приступ ұстап,
ауыздағы датавана сасық естен күйіңіз уже отвали от меня деп айтпағанша ты воняешь, дорогая моя, не хочу с тобой сближаться, этот запах просто непереносимый деп айтпағанша бар бір анализ тапсырып, я хотя бір ақ күніңіз, бір екі сағатыңызды арнап анализ тапсырып препараттарын ішіп емделу деген нәрсе жоқ. Интегративный врачтар көп, Аллаға шүкір, қазіргі таңда қазақ тілді врачтар бар, Құдайға шүкір, я орысша түсінбесеңіз. Асқазаныңызды екі аптада емдеп тастауға болады. Кислотный желудканың реттеу жолы оп-оңай, ішектерді тазалау жолы оп-оңай, детокс жасау оп-оңай, дұрыс тамақтануға өту оңай, психосоматикамен жұмыс істеу оңай, вообще арықтау, әдемі адам болу оңай, оп-оңай қыздар. Но жасамайсыздар. Сіздер әйтеуір білмеймін, стиралканы жөндеуге келген кезде именно стиралканы жөндейтін механикті іздейсіздер, но ағзаңызға келген кезде блогер ма, слогер, әнші, любой адамға ағзаңызды тапсыра беруге дайын тұрасыздар. Сөйтесіздер де отырасыздар. Ай, арықтаған жоқпын, анау деген жазсам маған жауап бермей қойды, асқазан мұдан бес біздер ауырды, қазір менде панический атаки, анау маған сатқан блогердің менмен шаруасы жоқ деп отырсыз. Конечно, шаруасы ол шыққандай да сіз үшін жауапкершілік алған жоқ. Поэтому, қыздар, не надо тупить, хорошо? Тупить етпекші, пожалуйста. Грамотный болайық. Денсаулығыңызды реттеңіз. Маған жобаға сіз келесіз ба, келмес ба, Аллаға шүкір. Бізде жобамыз өте сарафанное радио мен ақ бір екі күнде сатылып кететін жоба. Бірақ біз максимально халыққа қол жетінді болсын, ауылдағы, аймақтағы адамдар интегративный врач деген вообще естімейді та, олар бас ауырса құрт цитрамон ішеді, жүре береді, иә, өтпен жұмыс, ағза тазалау деген вообще білмейді. Вот соларға қол жетінді болсын, әр қазақ сау болсын, тек қана ақшасы барлар ғана емес, ақшасы жоқтар да денсаулығын реттесін, энергиясын көтерсін, олар да табысты болсын, иә, бақытты болсын, бай болсын, сұлу болсын деп ең қол жетінді бағада Мать Тереза болып жұмыс істеп жатырмыз. Біздікі сияқты жоба жоқ, где сіз и гастроэнтерологтан, и эндокринологтан, и терапевттен, и гинекологтан, и нутрициологтан бес шақтама қаралып, емделіп, полный чекаптан өтіп, плюс Мать Тереза болып дальше сіздердің еміңіз аяқталғанша тегін жауап беретін басқа жоба жоқ. Үлгерем десеңіздер, дайректке жазыңыздар, потому что мен номер ештеңе дайындаған жоқпын. Главное, сіздер арықтауды түсіндіңіздер, пожалуйста, щитовидканы тексереміз, анемия болса емделеміз, өт бауыр, асқазан ішек жолдары жұмысын реттейміз, детокс система, самое главное, это фундамент. И все. Тамақ қазғарта, жалжая, сорпа, сол үйдегі тамақтарыңыз жеп жүріп те арықтай аласыздар. Иә, главное, жаман-жаман деген тамақтарын бәрін үйретіп беремін, соларды алып тастауға тырысасыздар. Әдемілеп, жаңа, ойбай, варенесіз қалам, нансыз қалам, ойбай, ойбай, пирогсыз қалам деген нәрсе жоқ. Пирог та, печенье де, нан да бәрі-бәрі болады. Пайдалы түрлеріне күшті қылып ауыстырып алуға болады. Хорошо? И терлеп деп фитнестен шықпай-ақ, үйде, үй жағдайында оңай біздің күшті Қазақстан алғашқы бестігіне кіретін фитнес-тренерден жаттығулар болады. Арқа, бел, мойын, бәрі, бүкіл бөліктердің майын кетіруге арналған оңай жаттығулар. Би-тренерінен мощный жаттығу. Соны жасап жүріп, ауылда тұрсаңыз да, қалада тұрсаңыз да, әдемілеп арықтауға болады. И әрине, психосоматикамен жұмыс жасаймыз. Тамаққа психологиялық зависимостьпен жұмыс істейміз. Арты салмақпен психосоматикалық жаңа жинау себебімен терапия болады, иншалла, хорошо. Хеликобактер пилориды көп анықтау жолы, уриазный дыхательный тест, ФГДС. ФГДС-те жақсы күшті анықталады. Прям ФГДС шутатын кезде айтасыз, хеликобактер пилориде ала салыңыз, дейсіз, все. Но на препараты железоаллергия что делать? Асқазанды емдеу керек, егер сізде анемия, препараты железо іше алмай жатырсыз, асқазанды емдейсіз, кофакторлар ішесіз, железоға бай тағамдар ішесіз, все, проблема решается на раз-два. Вообще анемияның себебінде ол асқазан и ішектер бірінші орында алады. Соларды емдеген кезде даже препарат железо ішпей-ақ сіздің гемоглобиніңіз көтеріледі, бізде өте көп ондай жағдай. Инсулин 14, инсулинорезистентность әрине бар. Сізде гиперинсулинемия, преддиабеттік жағдай деген сөз. Жаным фанбокс, фогелс, возьми себя в руки, дорогая моя. Хватит постоянно кушать мучное, сладкое. Побольше овощного кушай.
тамағыңды ретте, ем ал деген сөз. Хорошо? Так, бисмиллахи рахмани рахим. Жобаға бізде тіркеу жабылған, білесіздер. Кеше шамалы орынға біз тіркеуді аштық. VIP Gold тарифтеріне шамамен бір 20-20 шақты орын аштық. Сол орындарға үлгерем десеңіздер, қазір мұқият тыңдаңыздар. Базалық тарифке орын шектеусіз. Асықпайым, мен әлі 17-сі жұма басталады екен, әлі 2 күн бой ойланамын. Может быть, бір чудо болып, денсаулығым өзінен өзі реттеліп кететін шығар десеңіз, онда ойланып жүре берсеңіз болады. Сол базалық тарифке ойланып 17-сіне дейін тіркелуге мүмкіндік бар. Ал Gold VIP тарифке орын тез толады. Сондықтан қысқа нұсқа жоба туралы ақпаратты тыңдаңыздар. Хорошо? Хеликобактер пилори анықталса, отбасымызбен емделу керек па дейді. Хеликобактер пилори анықталса, бүкіл әлем боп емделу керек. Знаете почему? Потому что с кафеден барып тамақ ішесіз. Сіз столовыйдан барып тамақ ішесіз. Ол жердегі ыдыстарда да ол болуы мүмкін, таза жуылмаса. Олардан да сізге жұғуы мүмкін. Хеликобактер пилори ол кез келген жерден оп-оңай жұғады. Ол жерде главный, я пошутила, ел болып емделу керек деп. Ол жерде главный сізге жұқпас үшін, ағзаның главный біздің телохранительдер кім? Өтпен асқазаны. Хеликобактер пилори именно кислотный желудка түскеннен ол көтеріледі. Яғни оның емінде бірінші сіз хеликобактер пилориді түсіріп аласыз, екінші сіз асқазан қышқылдығын қалпына келтіресіз. И все, бүкіл отбасыңыз, қасыңыздағы күйеуіңізде хеликобактер пилори болса да, из-за кислотности желудка сізге ол жұқпайды, иншалла. Хорошо? Так. Кесектің орнына құрт жеп жүрмін, қандай анализ тапсырам? Құртқа құмармын, кесекке құмармын. Хотя бы минимальный общий анализ крови и ферритинге тапсырамыз. Ферритин 50-ден жоғары болған абзал. Өз салмағыңызбен тең болса, тіпті жақсы, иә. Метаболизм дұрыс жұмыс жасамаса, щитовидканың жұмысын қалпына келтіресіз, эндокринологтан ем аласыз. Так, аш қарынға инсулин 6-та 7 нормально, инсулин 7-ге дейін нормально. Барлығы дұрыс тамақтанбаудан ғой дейді. Негізі көп, өте көп адамдар бар, дұрыс тамақ жейді, көп тамақ жемейді, өзін ұстайды, но сонда да артық салмақ жинайды. Почему? Гормональный сбой, анемия, детокс система жұмысы бұзылса, және де психосоматикалық себептер болуы мүмкін. Мен өте көп артық салмағы бар адамдарды көрдім, которые менен 10 есе аз тамақ жейді, но их сдувает и сдувает. Им нужна врачебная помощь. Хорошо? Кей адамдар не жесе де толмайды, ол неден? Сол жаңағы оларда бізде детокс система жақсы жұмыс істейді, и оларда щитовидка жақсы жұмыс жасайды, және де генетически жасушаларында инсулинге резистенттілік мықты. Оларға түскен тағам оп-оңай энергияға айналады. Ал мен, сіздер сияқты адамдар, бізде генетически инсулинге жасушаларымыздың резистенттілігі төмен, сондықтан біз пирожки жесек сразу «Здравствуй, щеки! Здравствуй, бока! Здравствуй, живот!» деп шыға келеді. Мен сіздерге алдында бір челленджде соны дәлелдеп көрсеттім, мен зиян тамақ жедім бір апта бойы. И «Здравствуй» деп бока, живот, все мне вернулось. И приходится с этим работать, с этим жить. Это тоже нормально. Әргім сынағы әртүрлі. Біздегі сынақ, біз сол генетически осы нәрсені алдық, и өзімізді біз қадағалап, күтіп жүру керекпіз. Хорошо? Түсіндіңіздер ма? Қайта толмайтындай арықтағым келеді. Қайта толмайтындай арықтау үшін дұрыс денсау адамның өмірін өмірлік салт етіп қалыптастыру керек. Сол өмірлік салт етіп сіздер қалыптастыру үшін біз жоба аяқталса да 6 ай бойы жалық парақшада бірге боламыз. Сыйлықты күшті челленджер, менің күнделікті стористерім, мотивацияларым, сіздермен біздердің ортақ бір группа болуымызға, ортақ комьюнити болуымызға, сіз жалғыз емес екендігіңізді сезінуге керемет мүмкіндік. Хорошо? Так. Гастропатия. Вообще тола алмай қалдым, дейді. Өт полный полип бар, не істеуге болады? Жанмау. Өт полный полип болып кетпес үшін тюбаждың өзін дұрыс істеу керек. Тюбаждан кейін ішілетін препараттар керек. Қазір өкінішке қарай кейбір нутрициологтар бар, тюбажды естіп алған, біліп алған, соны өздерінің курстарында береді. Сауатсыз түрде ол тюбажды адам қайта-қайта жасап,
өтінде полиптер толып кетеді. Чтоб такого не было, тюбаждың өзінде ішілетін препараттар бар. Тюбаждан кейін тамақтану әдеті, тәртібі, препараттар бар. Сонда ешқандай полип болмайды. Енді полип толып кеткен болса, полип ложный, истинный болып бөлінеді. Ложный болса, жобада полностью ол кетеді, иншалла. Если истинный полип болатын болса, оны өсірмеуге жағдай жасаймыз. Полип өспесе қауіпсіз, ал егерде ол 1 сантиметрден арғарай өсіп кетсе, ол онкологиялық формаға айналып кету қаупі бар. Ол кезде уже өтті алып тастау керек болады. Вот сол полипіңіз егер истинный болса, оны өсірмеуге жобада жағдай жасай аласыз. Ферритин жоғары болса, бауырда проблема болуы мүмкін, иә? Және де көбінесе бауыр, асқазан іші жолдары, ағзада бір қабыну или ОРВИ болдыңыз ба, иә? Сондай проблема. Кей жағдайда, Алла сақтасын, онкологиялық себептен жоғарылайды. Почкада құм бар, әрине тамақтануға байланысты. Сізде кислотный тамақ көп деген сөз, шелочной тамақ аз деген сөз рационда. Ол құмыңыз тасқа айналмай тұрған кезде оны шығарып тастау керек. Почкада құмды да шығаруға біз ем бере аламыз. 17-сінен кейін поток қашан болатын білмеймін. Қолтық инсулин көтерілгеннен қарайды. Менде қазір дежавю болды. Тура осы моментті мен түсімде көрген, машалла. Мен сіздерге жобаны айтам деп отырып. Сағат 10:30 болып кетті, қыздар. Давайте тез-тез. Салмақ қоса алмайтындар келіңіздер, емдейміз. Ой, қолтық қатты терлейді дейді, исі ужасный дейді. Полны емделу керек сізге. Лимфамен жұмыс керек, кетет бәрі. Жобада ондай қолтықтан иіс, терлегіштік оның бәріне жолдар, ем бәрін береміз. Мынау бізде сіздерге айтпаймын, ешқандай ақтататын дәрі ішпей, ешқандай операциясыз 50-ден аса килограмм 6 айдың ішінде тастады. Тоже 47 жасында бір айда осылай қыздай болып арықтады. Етек кірі реттелді. Угри прыщи өте керемет жобада кетеді бізде, Аллаға шүкір. Одан кейін қара дақтар да кетеді, егер бауырмен байланыс шыққан болса. Базалық тарифті ойланып отырсаңыздар, базалық тарифтен де осылай әдемі арықтап алуға болады. Голд тариф, VIP тарифтегілер. Бірақ негізі ауру сырқауларыңыз көп болса, желательно Голд немесе VIP тарифке келіп емделгендеріңіз дұрыс. Арықтау қиын болуы мүмкін, иә, егер ауру сырқауларыңыз болса. 50 жасында да аутоиммунный тиреоидиттен емделіп 25 кг салмақ тастады. Құдайға сансыз шүкір. Так. Қатып жатыр дейді. Осы кісі бізде үлкен жастағы кісі 13-те 6 кг тастады бір айдың ішінде. Қараңыздаршы, два разных человека. Аллаға шүкір, иә, салбырамай, бұлбырамай, әдемі жиналып, арықтап жатыр. 114 килограммға кетіп қалған, 101-ге түсті, дальше работаем. Енді, иншалла, 4-5 айда өзінің формасына келетіне сенімдімін. Кіші салмақпен де әдемі арықтаған біздің қатысушыларымыз. Ал енді ұзын сөздің қысқасы. Сөз көбейтпей ақ қойыншы, тез-тез жоба туралы ақпарат. И все. Бәрі нәтиже болып кетті. Жоба қай жақтан шықты? Өзімдегі болдан шықты, өзімде артық салмақ, енді букет проблема болған. Содан бұл шыққан жоба, иә. Жобада менен бөлек гастроэнтерологтар, эндокринологтар, терапевттер, гинеколог, бізді байланыстыратын емдік кураторлар, жалпы 32 адам еңбек етеміз, Аллаға шүкір. Жобаға сізде артық салмақ болса, қатты арық болсаңыз, чекаптан өткіңіз келсе, тамаққа зияндасқа, психологический зависимость болса, расстройство пищевого поведения, гастрит, эрозия, язва, өт бауыр аурулары, ұйқы безі аурулары, панкреатит, сибір, калит, аллергия, өте таз, кіші дәрет бұтқа жіберіп қою, жиі кіші дәретке шығу, анемия, дефицитер, паразит құрттар, запор, жировой гепатоз, инсулин көтеріліп кеткен, гипотиреоз, зоб, аутоиммунный тиреоидит, гиперпролактемия, эндометриоз, жатыр жол кисталары, бесплодия, текір циклы бұзылса, жын шолдар инфекциялары, табан жарылу, қолтық аяқтан денеден иіс шығу, ауыздан иіс шығу, шығату, іш кебу, бүйректе құм тұз, шаршағыштық. Енді бір жоба қатысып примерно 30-40 проблемадан құтылам десеңіздер, бұл тымыды да аналық жоқ жоба. Бұл жерде неге осыншама көп перечинмен жұмыс жасай аласыз? Себебі бізде тек қана бір өзім емеспін. Бізде гастроэнтерологтар, асқазан іші жолдары, паразит құрттарыңыз, өт бауыр ұйқы бездеріңізді емдейтін, гормондарыңыз реттейтін, эндокринологтар интегративті гинеколог, интегративті терапевттер еңбек етеді. Сондықтан да өте көптеген проблемаңыздан иншалла құтылуға болады. Полностью интегративный врачтардан, чекаптан өтіп,
полностью ағзаңызды ремонттап алсаңыз болады. Бір интегративный врачтың приемына жазылу 30 000 тенге. Мен сияқты аудиториясы бар врачтардың приемы 300 000 тенге. Ал енді біз қазір сіздерге қанша тенге берейін деп тұрмыз жобаны. Бізде қазір жобаның бағасы күлкілі негізінде. Не аласыз, қысқа нұсқа, салмақты ашпай, ауыр спортты жеңіл тастау немесе қосу, өмір бойы мынау весіңіз сүйреп жүрмейсіз, үй жағдайында өзіңіз дұрыс тамақтануды үйренесіз, кішігірім нутрициолог болып шығасыз, ағзаны жұмсақ тазалайсыз, өт ақышсыз реттейсіз, тюбаж жасайсыз, сарыағашқа 300 000 теңге жаңағы санаторияға жатпай-ақ үй жағдайында тюбаж жасайсыз, артық салмақ, арықтық себептермен жұмыс жасайсыз, психосоматикалық жұмыс, терапия, психологиялық сабақтар, запор, кіші дәретке бұтқа жіберіп қоюға арналған ем, жаттығу, сасық иіс, тершеңдіктен, ісінуден арылтатын лимфамен жұмыс, арнайы біздің тренерден, би тренерінен жаттығулар, анемия, гормондарды реттеуге арналған сабақ, 5 интегративный врачтан ем алу, 100% жұмыс жасайтын 6 емдік менюді аласыздар. Яғни бізде бір емес, екі емес, алты меню бар. Неге? Нутригеномика заңдылығы бойынша, ауру санаттары бойынша менюлер төртке бөлінеді. Аутоиммунный ауруларға арналған, өтбауыр ауруларына арналған, преддиабет, диабет, инсулина резистентностьқа арналған, және де букет ауруларға арналған. Яғни ода и аутоиммунка бар, и диабет бар, и өтбауыр бар, и ода теріде проблема, асқазан ішек жолдарында проблема, калит деген сияқты, оларға FODMAP деген протокол. Осылай төрт протоколға бөлінеді. Біз жарты жыл бойы қазақ жаңа тағамтану академиясы Шарманов атындағы солармен бірігіп жарты жыл бойы жасаған емдік тамақтану протоколдарын абсолютно тегін алатын боласыздар. Таратуға рұқсат жоқ, авторлық құқықпен бекітілген. Басқа нутрициологтар, врачтар ұрлау жоғына алдын ала ескертемін. Және де екі меню оразаға и қарапайым. Жаңа манты плов жеп жүріп арықтаймын или семірем деген сияқты. Қарапайым да меню береміз. Яғни жобаның құндылығы 1 155 000 теңге. Сіздер жобаны қазір өте-өте арзан бағаға аласыздар. Себебі біздің миссиямыз жаңадай, я заработала за запуск 200 миллионов емес. Я заработала столько благодарности, баракята. Осыншама нәтиже болды деген, Аллахтың разылығы, халқымыз разы болды деген біздегі миссия. Базалық тариф 1 000 000 емес, 40 000 теңге, 12 айға емес, қазір бізде 24 айға бөліп төлеу ашық. Так. 24 айға бөліп төлегенде 1666 теңге. VIP тарифке бүгін тіркелес, люкс потолок Атырау. 20 шақты орын бар, үлгерем десеңіз, мына номерге жазып, бүгін тіркелесіздер. Гормон дұрыс болмаса, арықтамайды ғой. Анализге 2 ай береді екенсіздер. Жандарбаева, құрметті Жандарбаева, сонда сіз 2 ай анализге уақыт береді екенсіздер деп. 2 ай бойы созып, жүрмекшісіз ба, анализ тапсырмай. Бірінші күні бердік ба, анализ ертең барып тапсырсаңызшы максимально. Не үшін біз 2 ай береміз анализге? Потому что бізде қазақтарда той, ойбай той болып қалды, мен үлгермей атырмын анализ тапсырып. Ойбай, мен жаңағы күйеуіммен түсініспей қалдым. Көршімде пәлен болды, үйде түген болды, балаларым ауырып қалды деген нәрселер болғандықтан біз 2 ай күтеміз. Ешқандай курста олай анализдерін 2 ай күтпейді, біз сіздерді 2 ай күтеміз. Но это не означает 2 ай жаңа уақыт береді екенсіздер, мен созып жүре берейін деген сөз емес. Максимально тезірек тапсырып, тезірек результатын алып, тезірек емделіп, плюс жобаның ақпараттарымен денсаулықты реттеп, сұлулықты реттеуге тырысу керек. Хорошо? Қалқанша безін емдейміз. Банал бер айтып жатырмын, бізде эндокринологтар бар. Так, анализ тапсырамыз ба? Анализ 40 000 бізде базалық тариф. Базалық тарифке бағанағы 1 155 000 теңгенің ақпаратының бәрі кіреді. Ағза тазалау, тюбаж жасау, өт шаю жайлы курстардың өзі 60-70 000 теңге тұрады. Бұл жерде ол өт шаю да, ағза тазалау курстары 140-150 000 теңге тұрады. Ағза тазалау да кіреді, дұрыс тамақтану да кіреді. Артық салмақ пен психосоматикалық жұмыс курстары 300 000 теңге айналасында.
300 мың теңге айналасында. Ол да кіреді. 6 түрлі меню кіреді. Бір меню сіздің нутрициологқа жасату 30 мың теңге болса, 6 меню 180 мың теңге. Асқазан шықылдығын анықтау, реттеу, запормен жұмыс, анемия, гормондар, нанның бәрі базалық тарифке кіреді. Не кірмейді? Анализ талдау, ем беру, кері байланыс жоқ. Қалған бәрі кіреді. Тюбаж бойынша кері байланыс болады. Егер анализ тапсырамын десеңіз, онда сіз голд немесе VIP тарифке келгеніңіз дұрыс. Бұл жерде сіздер интегративный емес обычный врачтың өзіне 10 мың теңге бересіз первичный приемға, я, где она вам назначит только анализы. Вторичный приемға тағы 10 мың бересіз, 20 мың теңге сіз бірақ врачқа бересіз. Бірақ эндокринологқа или бірақ гастроэнтерологқа. Ол и то интегративный врач емес. Интегративный врачтың обычный врачтардан айырмашылығы, олар ағзаны бір тұтас жүйе ретінде қарайды. Ең соңғы мықты деген препараттарды біледі, және максимально бауыр бүйрекке зиянсыз ем беруге тырысатын болады. Не так, чтобы жүректі емдейм деп бауырын отырғызатын, бүйрегін отырғызатын бізде пациенттер өте көп. Вот интегративный врачтар олай емдемейді. И интегративный врачтар помимо традиционной медицины, осы интегративный медицинаға 5-6 миллион теңге ақшаларын құят қалталарынан. Осындай жүйелі ең соңғы білімдерді алып емдейтін дәрігерлер. Альхамдулилла, осындай интегративный врачтармен бізде экземадан, 20 жылдық аллергиядан, түспейтін құрттардан, көтера, бала көтер алмай жүргендер, бала көтер, осындай біз нәтижелер. Папилломалар кетіп, полиптер кетіп, я неше түрлі ужасны, угрилер кетіп жатыр. Аллахтың сансыз-сансыз мейірімен. Сол үшінде интегративный врачтарды құнсыздандырмаңыздар. Өзі итак жобаның бағасы өте арзан, 32 адамға, я, на 54.90, 32 адамға бөлінеді. Сіздермен жұмыс жасайтын кураторлар, емдік кураторлар, біздегі менеджерлер, біздегі врачтар, я, 54.90, сіз 24-ға бөліп төлесеңіз 22.91 теңге. 5 врачтың емі, ағза тазылау, өт тазылау, 6 ай бойы жалық парақшада, инстаграмда бірге болу, мен психологпен сұрақ жауап эфирлері, 2 ай сіздердің анализдеріңізді күту. Ем бойынша еміңіз 6 айға созылса да емдік куратордан тегін кері байланыс алу, бәрі 54.990 теңге. Мен білмеймін енді қай жерде бұндай баға бар, қай жерде бұндай Мать Терезалар бар екенін. Каждый лек менде шын айтайын, как последний лек сияқты болып жатыр соң кезде, потому что слишком арзан жоба. Иногда я выгораю из-за этого. Но миссияма адал болайын, ниетіме адал болайын, ақшаның артынан қуып кетпейін деп, жаңағыдай еңбектенуге тырысып жатырмын, но еңбек өте үлкен. Біз қалай ем береміз, қараңыздар. 54.990 бізде голд тариф, и VIP тариф 64.990. Айына 2291, 2707 теңге. 2291 голд тарифте, VIP тарифте 2707 теңге. Енді білмеймін, нандай ақша любой адам қалтасын табылады. VIP тарифте сіздерді қадағалап қамшылайтын кураторлар, өздерің сияқты қатысушылармен ортақ группа болады. Кім курс сатып алады, соңына жеткізбейді. Дисциплинасы нашар. Сүйрегенді қалайтын, сұрақтары көп. VIP тарифке тіркеліңіздер. Сіздер 25 адамға бір куратор. Бір кураторға 25 ақ адам береміз біз. Топырлатып кураторлар жинадық, чтоб сіздер қамшылау үшін айлықтарын төлеп отырмыз. Сондықтан да кімге жаңадай қадағалау керек, олар VIP-ке келеді. Кімге қадағалау керек емес, өз жұмыстанады, олар Gold тарифке келеді. Бұрын қатысқандарға 75% скидка всегда болады бізде. Халық банк бар, Каспи банк бар, бөліп төлеу екеуінде де бар 24 айға. VIP-қа қалай тіркелеміз? Жаңдай жоба тіркелу мен мына жерде апа жездеңіз сұрап жүрсе, мына номерді беріңіз, осы номерге хабарласып, жоба туралы ақпаратты алады. Емізетін әйелге 2 айдан асқан болса, балапаныңызға спокойно қатыса бересіз. Еміңізді береміз, балаңыздың ішек микрофлорасын сақтау үшін, оған да балаға да, егер де әсер ететін болса, я, препараттар балаға да ем жазылатын болады. Осы номерге хабарласасыздар 776-117-1107. Тымыды да аналық жоба. Премия 32 маман жұмылдырылған. Сіздердің артық салмағыңыз бар, асқазан ішек жолдары ауруларыңыз бар, угри прыщи бар, терідегі аурулар, аллергияңыз бар, запорыңыз бар, по-женски ауруларыңыз бар, инфекция деген сияқты, выделение, сасық иіс,
ауыздан сасығыз, денеден сасығыз. Бір жобаға келіп 1040 проблеманы шешетіндей, иншалла жоба. Жобада гастроэнтеролог, эндокринолог, терапевт, гинеколог, мен 5 шақтап қарап, анализ дайындап, ем береміз, психолог пен эфирлер болады, өте мықты сабақтар болады, полностью өзіңізді танып, жағы денсау адамның өміріне қарай өтіп, басқа адамға иншалла сіз айналуға полностью мүмкіндігіңіз бар жоба. Үлгерем десеңіздер, мына номерге жазасыздар. Выкидыштан кейін қай уақытта бастауға? Негізі сразу қатыса берсеңіз болады. Одан кейін анализдерге қатысты алтынай білмеймін қанша шығатын, өзіңізге байланысты. Егер сізде букет жалоба болса, сізге біз көбірек анализ тағайындауымыз мүмкін. Егер де сізде денсаулығыңыз мощ дейтін болсаңыз, тек чекапқа арналған ғана аз-маз анализ тағайындаймыз. Бізде ұл жарқын мен реалити шоу болды. Максимальный бүкіл анализін тапсыртқан кезде 50 мыңның айналасында шықты. Сіздердің, білмеймін, Құдай сақтасында ертең күні ағзаларыңыздағы ауруды қоздыртып, ол жаман ауруға айналатын болса, сіз 50 мың емес, сіз 50 миллионға да емдейтін врач таппай қалуыңыз мүмкін. Вот сол нәрсенің алдын алу үшін бір рет айына көлек алмай, сол көлектің ақшасын анализге жұмсауға болатын шығар деп ойлаймын. Жылына хотя бы бір рет, қыздар. Анализге тісін сындырып жіберетіндер, препараттарға тісін сындырып жіберуге дайын адамдар, дальше обманывайте себя, дальше сол көйлектеріңіз киіп, кухонный гарнитураларыңызды алып, сотка айфон, сайфондарыңызды алып, мәз болып жүре беріңіздер, хорошо? Ешкімді біз зорламаймыз. Кім денсаулығын күткісі келеді, кім жаңа букет ауруларын алдын алғысы келеді, или уже ол букет ауру келіп қоған болса, соны емдегісі келеді, грамотна жобаға тіркеліңіздер. Тыйынға тісін сындыратындар, анализ тапсыратын бізге міндет қылатындар, препарат алатын, ауырғанын бізге міндет қылатындар келмей-ақ қойыңыздар. Біз мына жерде отырған бір офиц, бір білмеймін, көше сыпырып жүрген жаңағыдай сіздің ақшаңызды алдап ұрлап алып жатып көше сыпырып жүрген демей қойын. Астағфирулла, алла мені кешірсін, алла ол кісілерге разы болсын. Ақшаларыңызды ұрлап алып отқан бір анау воздухты сатып отқан инфа цыгандар емеспіз. Біз кәдімгідей таң атқаннан түн батқанша көз майымыз тамызып бір пациентке 10 беттеп жазып ем беріп атқан, қанша адамға жауапкершілік алып, қанша нервімізді құртып жатқан, бала шағаны бәріміз ысырып қойып, елге қызмет етіп жүрген Аллаһтың мейірімімен дәрігерлеріміз. Сондықтан да мен сендерге төледім, бүйтіндер сендер дейтін грубияндар, наглый адамдар, бір мәдениеті төмен адамдар, вообще мен парақшамнан шығып кетіңіздер, хорошо? Ондай адамдарға мен басынан ақшасын қайтарамын да до свидания деймін, болды. Я вам не с улицы пришла, дорогая моя, деймін и все, до свидания. Мәдениетпен, мейірім махаббатпен спокойно денсаулықты да реттеуге болады, салмақты да тастауға болады, әдемі сұлу бақытты әйел болуға болады иншалла. Сасық иіссіз, ауыздан сасық иіс, денеден попа уже кетіп бара жатыр, иә, жаңағы іш кетіп бара жатыр, беременный живот, соның бәрінен құтылуға болады. Главный, қыздар, ниет, жақсы ниетте болыңыздар иншалла. Мен не көрсетейін деп отыр едім? Емді көрсетейін деп отыр едім. Главный, эфир пайдалы болды ма, қыздар? На совесть жұмыс істеп отырмыз, аллаға шүкір, өзімізді аяп атқан жоқпыз. Кім түсінсе, врачтарға барып жүрген адамдар сразу рахметін айтып, біздің еңбегімізді бағалайды. Врачқа бармайтын адамдар, олар енді міндет қояды. Мына жерде қараңыздар, мысалы, мынау бізде гастроэнтерологтың емі, иә, гастроэнтеролог бір пациентке 1 2 3 4 5, мына жерде минимум негіз 7 бет арнайды. Не істейді ол? Пациенттің бүкіл диагнозын жазып береді. Анкета анализдер бойынша неге ол кекіріп жатыр, неге іші кеуіп жатыр, неге жүрегі айнайды, неге шаршайды, бәрін түсіндіріп береді. Анализіне сәйкес не болып жатыр ағзада, бәрін ерінбей жазып береді. Дальше қалай ұйықтайды, тұрады, не ішеді, не жейді, не қосады, бәрін осылай созып жазып береді и ем береді. Ем максимально аз препаратпен ем береді, чтобы жаңағыдай сіздердің қалталарыңызға ауыр тиіп, ертең жылап еңіреп кетпес үшін, иә. Барынша айхерб немесе аптекадан ем тағайындаймыз. Менің бажамнан ал осы препаратты 300 мыңға, әйтпесе сен емделмейсің, бұл деген пәленше мемлекеттің препараты деген нәрсе бізде жоқ. Кәдімгі өзім бауырларыма, атанама мен не тағайындаймын, қалай емдеймін, солай сіздерге де ем береміз. Яғни максимально қол жетімді, көп препаратпен емес, аптека немесе айхирургтен өзіңіз сатып аласыз. Ешкімнің интересін лоббировать етіп, пәленнен түгеннен сатып ал деген нәрсе жоқ, хорошо? Так,
бір ғана врачтікін көрсеттім, қалғандарыңки де примерно осылай. Полностью терапевт, остеохондроз болса не дейін, қандай жаттығу жасайсыз, мойныңыз неге ауырады, шашыңыз неге түседі, тырнағыңыз неге сынады, неге бүйректе құм тұз жиналды, қалай оны түсіресіз, бәрін от и до жазып береміз. Прям сұрақ қалмайтындай. Одан да сұрақ қалса емдік куратор арқылы сұрап аласыздар. Ары қарай еміңіз аяқталғанша сұрақ туындап жатса, тоже тегін кері байланыс аласыздар. Иншалла біз қыздар пятница бастаймыз. Бүгін вторник, 3 күн қалды. VIP Gold-қа 20 шақты орын бар. Бисмилла деп жақсы ниетпен тіркеліңіздер. Денеңізді кеспей-ақ, еш жеріңізді қырықпай-ақ, Құдай сақтасын, ашықпай, ешқандай білмеймін, катастрофический дүниелерді жасамай, оңай, спокойно, на релаксе, на расслабоне, красиво можно похудеть, или если вы хотите набрать вес, набрать вес. Денсаулығыңызды реттеп, чекаптан өткіңіз келсе, жүктілікке дайындалып жатсаңыз, после родов хотите восстановиться, welcome. Хорошо? Бауырда май болса емдейміз. Айхерптен тағайындағанды қаламаймын, аптека десеңіздер, аптекадан максимально тағайындаймыз. Бәріңізге мың алғыс, негатив адамдар, жаңағы ресурс ұрлайтындар, 40 мың теңге төлеп, 4 миллионның жаңағы нервысын ұрлайтын адамдар, жандарым сол, пожалуйста, сіздердің зияндарыңыз бүкіл қазаққа тиеді. Сіздер үстіп мен кейбір адамдар болады сондай, басына негатившік болып ұрыс-керіс шығаратындар, е? Солардың кесірінен мен вообще жобаны жауып тастағым келеді да, и просто жаңағы общий марафон жасап, басымды қатырмай отыра бергім келеді. Сондай адамдар болса, мимо менің парақшамнан да, эфирлерімнен де, пожалуйста. Мен өзім максимально позитивный адаммын, біреудің еңбегін қатты құрметтейтін адаммын. И өзімде қатты перфекционистпын, шын айтайын. Я очень стараюсь для вас, очень, прям нереально. И когда кто-то недоволен, и у меня сердце болит очень сильно. Я переживаю, у меня депрессия, прям өз-өзімді көтер алмай қалатын жағдайдамын. Сезімтал адаммын, максимально сөз естімейтіндей жұмыс істеуге тырысатын адаммын. Командам бәрі сондай бит-бит қалған адамдар. Сол үшін мы очень стараемся, и когда это не ценят, нам очень больно, мне очень больно. Хорошо. Бәріңізге бисмиллях. Аллах хайырлы етсін жобамызды, иншалла. Бәріңізді құшақтадым, сүйдім. Ассаляму алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Халыққа өте керексіз, әйелдер қауымына дейді, рахмет. Негіз ондай қатты мықты адам емеспін. Когда вот негатив айтады, мне очень больно. Я тяжело это переношу. Потому что я сильно стараюсь. Қандай күшті сабақ болды. Рахмет, сіздерге ұнағанына өте қуаныштымын. Менюдің 6 түрі беріледі, жаным Гүлнұр. 6 түрлі меню беріледі. Менюмен жүргіңіз келмесе, спокойно үй жағдайында қалай тамақтану керек, қандай тамақтарды таңдау керек, бәрін шайнап түсіндірем. Өзіңіздегі бар продуктымен тамақтанасыз. Бізде өте терең ауылдарда тұрып-ақ 30-40 кг тастап отыр қыздар. Ауылдағы тамақпен, Аллаға шүкір. Бәріңізге рахмет, всех обняла. Всех люблю, целую. Ассаляму алейкум, рахматуллахи ва баракатух.